Бәсекелі әлемде табысқа тек нақты стратегиямен жетуге болады. Стратегиялық ойлау, жағдай қалай өрбейтінін бірнеше қадам бұрын болжай алу, түрлі нұсқалардың үздігін тауып, іске асыру. Бұл қабілет басқарушы дағдысы ғана емес, адамның кемелдігін танытар жеке қасиеті де. Жақсы стратегтің бойында қандай қасиеттер болады? Ақыл, ұқыптылық, нақтылық, үйренуге бейімдік, мақсатқа берілу. Стратег үнемі өз-өзіне сұрақ қойып жүреді. Қайда және не үшін бара жатқанын біледі. Ол тактикалық қате жіберуі мүмкін, бірақ оны дер кезінде байқап, түзеп әрі қарай жылжи алады. Стратегическое планирование в 21 веке является правилом номер один. Ибо никакой ветер не будет попутным, если страна не знает маршрута и гавани прибытия. Бұған жарқын мысал жас бизнесмен, бизнес-тренер, жас кәсіпкерлер қауымдастығының жетекшісі, Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына қатысушы Арман Тосқанбаевтың табысқа жету тарихы. Арман 16 жасынан бизнесте. Оның гидропон қондырғылар өндірісі жобасы, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында грантқа ие болды. Арман Тосқанбаев сондай-ақ сағат шығаратын тұңғыш отандық компанияның негізін қалады. Стратегия таңдау бар жерде басталады. Тәуелсіздік бастауында Қазақстан 9 жолдың торабында тұрды. Әр бағыт бір сәттік саяси пайданы уәде етті. Алайда тұңғыш президенттің стратегиялық дарын арқасында еліміздің ортақ еліміздегі экономикалық тұрақтылық, бейбітшілік және достық жолын таңдады. Соның нәтижесінде қазір Қазақстанның шағын және орта бизнес секторында 1 200 000-нан астам компания табысты жұмыс істеп келеді. Мықты мемлекет тірі қалу саясатын емес, жоспарлау, ұзақ мерзімді даму және экономикалық өсу саясатын ұстанады.